Документ көрсет, права жоқ. Не үшін? Обгон үшін. Обгон жасаған ғой. Обгон запрещен. Алдындағы машина тоқтап қалса ше? Тоқтап қалса? Вынужден жасады ғой, жасады. Документ бар ма? Права техпаспорт көрсетші. Бар ма жоқ па? Бар ғой деймін оны. Бар ғой деймін. Көрсетші. Ешнәрсе сұрап тұрған жоқ. Мен нарушать еткен жоқпын ғой. Нарушать еткен жоқсың, машина келіп жатыр, сен обгон жасайсың одан. Түш бер, арақ ішкен жоқсың ба? Бейбер, бейбер. Үйтіп оскорблять етпе, түспеймін мен. Түспеймін. Ұстамасаңшы машинаны. Бер, түсіп, түспеймін мен. Нормально келіп представить ет. Жоқ, представить етсең. Документ көрсет, енді права техпаспорт бар ма? Бар, бар, бәрі бар. Бәрі бар. Жоқ, көрсеткенде мен нарушать еткен жоқпын ғой. Алдында келе жатқан машина. Знакты көрдің ба? Алдында келе жатқан машина тоқтап қалды. Сіздерді көріп қалдым мен. Енді ол вынужден обгон ғой, мен одан обгон жасаған жоқ. Ол нөлге түсті ғой, мен 20-мен қасынан өттім ғой. Бар ма? Бар да. Права техпаспорт. Не үшін көрсетемін? Тексеру. Мен нарушение жасаған жоқпын ғой. Сен документ сұрап тұрмын ғой, праваң бар ма? Бәрі бар, бәрі бар. Мен сен личный нәрсе сұрап тұрмын ба? Жоқ, менде бәрі бар. Көрсет, права, мына техпаспорт, мына доверенность, мына страховой полис болды. Бәрі бар деймін. Көрсет енді, мен саған личный нәрсе сұрап тұрған жоқпын ғой. Мен нарушение етпедім ғой, не аламын оны көрсет? Нарушение жасадың, ана жерде знак бар, көрсетіп келейін бар, бірге жаяу ана жерде. Жоқ, машина тоқтап қалса ше. Қызыл мынандай. Машина тоқтап қалса ше, алдында машина. Тоқтаса, обгон жасаса саған ешкім ешнәрсе демейді. Ол келіп жатқан машина ғой. 20-мен келе жатыр. 20-мен. А, 20-мен келмейді, тоқтаған жоқ қой ол. Жоқ, ол тормоз беріп тоқтайды ғой, мен содан кейін вынужден обгон жасадым. Тоқтаған жоқ, жай келіп жатыр. Жай келіп жатқаннан кейін сен обгон жасадың. Артында 40-пен келе жатыр, енді тоқтап қалды, содан кейін жанынан. Хорошо, документ көрсетші мен. Документ бар. Нарушение жасаған жоқсың. Документ бар. Мен документсіз енді қалай жүремін, сіз қызықсыз мен. Алдыңызға келіп өйстіп тоқтап өйстіп сөйлеймін ба, документ жоқ болса? Сен права техпаспорт. Бәрі бар деп жатырмын ғой, бәрі бар. Сен бір жер тоқтап тұрсың ба кәге? Жоқ. 100-ші мәрте. Жоқ, шығармаймын, мен көрсетіп жатырмын ғой, айтып жатырмын. Мен нарушение еткен жоқпын деп жатырмын. Нарушение жасадың, жасағаннан кейін сен тоқтап тұрмын. Сіз бар ғой енді. Шығар, шығар, неге салып отырсың? Жоқ, айтып жатырмын ғой, міне правам, техпаспорт, техосмотр, бәрі бар. Ануар, міне Ануар. Заңға барасың, сен не прав. Праваны ГАИ береді, ГАИ алады. Жоқ, мен иә білемін ғой оны. Ондай білмейсің ба? Мен сені алып қойып, ана жаққа барып отырып жатқан, бер, ал, қолыммен көрейін. Предупреждение жасап жіберуім мүмкін. Жоқ, сіз қазір екі сөйлеп жатсыз. Көрсетші, былай көрсетші, бар ма дедім. Мен бар десем, жоқ сенде деп. Маған керек болса, сенің праваңды алам. Соған көзің жете ма? Ол көрсет дедіңіз ғой, мен көрсет. Көзің жете ма соған? Керек болса алам. Дұрыс па? Иә. Оны жөндеп көрсет. Көрсеттім ғой енді. Ол көзіңе жатпайды ол. Жөндеп көрсет, техпаспорт кім атынан? Мен атымда. Көрсет. Доверенностьте жүрген жоқпын мен. Не адам алдық? Жоқ, бағымады. Алдында машина тоқтап қалды ғой. Енді документті алып қазір нарушать еттім деп айтпақшысыз. Мен оған емеспін. Ой, енді ГАИ береді, ГАИ алады, бер, бер, бер. Бермесең, онда қазір шақырам, эвакуатор шақырам. Не, без документін алып кетемін. Бала шағамен жүрсің ба? Бала шағамен. Қайға барасың? Садикке ғой мына жерге. Садикке барады. Нарушение жасама, түсіндің ба? Болды.